былтыр кәсіпкерлерге 500 миллионнан астам заңсыз айыппұл салынған сенатор андрей лукин үкімет басшысына жолдаған депутаттық сауалында осылай деп мәлімдеді оның айтуынша негізсіз тексерістің кесірінен 14 бизнеске заңсыз тыйым салынған қазір ол өз күшін жойды төрт жарым мың айыппұл кері қайтарылды ал заң талаптарын бұзған мемлекеттік орган өкілдері жеңіл жазамен құтылған дейді сенатор 680 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке кершілікке сексен бір қызметші әкімшілік жазаға тартылған местные исполнительные и әскери қызметшілер арнаулы және құқық қорғау қызметкерлерінің әкімшілік жауапкершілігіне кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласуды енгізу бөлігіне түзетулер енгізілуі тиіс егер оларда қылмыстық жазаланатын іс әрекеттер белгілері болмаса заңды кәсіпкерлік қызметпен айналысуға кедерге келтіруге байланысты іс әрекеттер үшін жауаптылық көзделсін